Ебін тапса, дархан даланың шыққан күні, аққан суы, соққан желі де игілік. Болашақтың энергиясы, жасыл энергия жолындағы жұмыстар Жамбыл облысында оң нәтиже беріп келеді. Күн және жел ресурстарын игере бастаған аймақта шағын өзендер бойынан су электр станцияларда көптеп салына бастады. Ал өңірдегі жас ғалымдар болса, баламалы энергияны ауыл шаруашылығына енгізу үшін еңбектеніп жүр. Қарақстақ су электр станциясы 2013 жылы пайдалануға берілген. Таушат қалындағы өзен шағын болғанымен мұнда 40 мың киловатт сағат электр энергиясы өндірілуде. Себебі осыдан 4 шақырымдай жерде тау биігінде шағын су қоймасы орналасқан. 107 метр биіктіктен құлап аққан су қуатты жасыл энергия көзі. Су электр станциясы тиімді жоба. Бірінші, бағасы арзан, 1 киловатт 14 теңге. Екінші, жұмыс күшін көп қажет етпейді. Өндіріс автоматтандырылған. Үшінші, бұл жасыл энергетика. Экологиялық һәм экономикалық тұрғыда пайдасы шашетектен. Осы шағын станциядан шыққан қуат шамамен 1000 пәтерді жарықпен қамтуға жетеді. Жалпы проектпен берілген өнімі 9 миллион 800 мың киловатт сағат болатын. Біз былтыр 11 миллион 343 мың киловатт сағат істеп бердік. Қарақстақ су электр станциясына жақын жерде Құлан ауылының өрендері баламалы энергияны агросалаға енгізуді армандайды. Бұл колледж студенті Жандарбек Дәулетовтің жылжай жобасы. Кешен күн және жел энергиясымен жұмыс істейді. Астана қаласында өтетін бүкіл әлемдік Экспо 2017 көрмесіне арналған макет. Бұл жылжайымызды, лабораториямызды және осы жылжайымыздың айналасын электр шамдары мен күн сәулесі батареялар және жел генераторлы электр тоғымен қамтамасыз етіп отырады. Ал жас қалым Руслан Қажығалиев жасыл энергияны мал шаруашылығына қолданудың жолын ойлап тауыпты. Оның идеясы бойынша бордақылау алаңында қалдықтан биогаз өндіруге болады. Алдарыңызда бордақылау алаңы, бұл жердегі сиырлардан шыққан тезектердің астында арықтар орнатылған. Бұл арқа түскен тезектер кешен сыртындағы цистернаға кеп құяды. Бұл жерде араластырылып, сырты 40 градустық суға қыздырылады. Қыздырылған кезде өздігінен биомассадан биогаз өндіріліп шығып, біздің котельнімізге келеді. Котельниден жанғыш газға айналып, біздің кешеніміздің ішін жылумен қамтамасыз етеді. Агросалада баламалы энергия көзіне бет бұрыс елімізде тұңғыш рет Жамбыл облысында қолға алынды. Жаздық жайылымды суландыруға шағын күн электр станциялары пайдаланыла бастады. Ал аймақта жасыл энергияның үлесі 9.3%. 2020 жылға дейін бұл көрсеткішті 20%-ға жеткізу жоспарланып отыр. Жалғас Қошқарбай, Ермек Асаубай, жаңалықтар қызметі.